Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2020 жылдың қаңтар айынан бастап студенттердің шәкіртақысы 25%-ға өсетінін мәлімдеген болатын. Осыған байланысты биыл мемлекеттік грант негізінде білім алатын 130 мыңнан астам студент көбейтілген шәкіртақыға ие болады. Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің жастары шәкіртақы жайында пікір білдіріп жиын өткізді. Өткен 2019 жыл жастар жылы аталып еліміздің жас буын өкілдеріне көптеп қолдау көрсетілген болатын. Соның бір айғағы ретінде дәл осы шәкіртақыны көтеру тақырыбын айтуға болады. Бұл әрине ел болашағының айнасы саналатын жастарымызға тек қолдау ғана емес, сонымен қатар зор үміт артатынымызды білдіреді. Университет үшінші орын алды мемлекеттік грант бойынша. Бұл дегеніміз біздің университетіміздің үлкен статуста екенін көрсетеді. Біздің қаламыз қазір еліміздегі үшінші мегаполисқа айланып отыр. Сол сіздерге артылып отырған жауапкершілікті сіздер өздеріңіз сезініп, өздеріңізді барынша жақсы жақтарыңыздан көрсетуге тиіссіздер. Қазір мысалы түрлі кері ағымдар бар, мысалы түрлі студенттерді, жастарды басқа жаққа жетелейтін түрлі нәрселер бар. Соларға ермей, өздеріңіздің сабақтарыңызда жақсы оқып, осы университеттің қоғамдық жұмыстарына белсенді араласып, өздеріңізді барынша жақсы жақтарынан көрсетуге үлкен сеніммен қараймыздар. Жалпы мемлекет осындай сеніммен қарап отыр. Сол үшін алдағы уақытта сіздерден үлкен үміт күтеміз, сіздер жастардан сабақтарыңызды жақсы оқып, жақсы маман атанып, біздің еліміздің, біздің осы жеріміздің, біздің университетіміздің атағын шығарады деген үміттеміз. Бұл жаңалықты қуана қарсы алған Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің белсенді студенттері бізге артылған сенімді тек ақтап қана қоймай, болашақта мемлекетті дамыту жолына күш салғымыз келеді дейді. Алдыңғы жылы 2010 жылы жастар жылының жабылу аясында біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың студенттердің шәкіртақысын 25%-ға арттыруға тапсырма бергені бәрімізге белгілі. Және де осы тапсырманы біздің университетіміздің ректоры Қожамжарова Дәрия Пернешқызы ең алғашқылардың бірі болып қабылдап, және де осы тапсырманы орындаған болатын. Және де біз осы қаңтар айынан бастап алғаш рет жоғарылатылған шәкіртақыны алдық. Және де біздің студенттерді бұл жағдай өте қатты қуантты, және де олардың ғылыми жаңалықтар ашуға, қоғамдық жұмыстарда белсенді болуға, және де оқуда озат болуға үлкен ықылас, және де үлкен ынта серпін беріп отыр. Студент жастар үшін өте қуанышты жағдай. Және де алдағы уақытта мен өзіміздің университетіміздің бүкіл жастары және де студенттері атынан осы бізге беріліп отырған мүмкіндікті және де артылып отырған сенімді ақтаймыз деп, және де алдағы уақытта жоғары оқуымыздың атын одан әрі шығарып, және де жаңада ғылыми жаңалықтар ашамыз деп сеніммен айта аламын. Біз осы жаңалықты зор ықыласпен және де қуанышпен қарсы алдық. Және де біз Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенттері осы жаңалықтан кейін президентіміздің бізге деген қамқоршылығын білгенін көріп, енді оқуда озат, ғылымда үздік боламыз деп ойлаймын. Және де біздің шәкіртақы негізінде 20 мың теңге болған, ал қазіргі 25% қосылғаннан кейін біздің шәкіртақы 26180 теңге болды. Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде қазірде 28 мыңнан астам студенттер білім алады. Олардың 9 мыңнан астамы мемлекеттік грантта оқитындар, яғни жаңа формат бойынша көбейтілген 26180 теңгелік шәкіртақыны ала алатын студенттер. Ендігі кезекте оларға қойылатын бір ғана талап бар. Тек терең білім алып, артылған сенімді ақтау. Қазіргі жас буынның қаншалықты саналы да жігерлі екенін дәлелдеу. Жанар Әуез, Бағдат Төреханов, Айға қоғамдық телеарнасы.